Алтындан мерекеси Калалык ипподромда ат бәйгесимен кордундуланды. Жылдагы дәстүр боюнча тай, кунан, тоо жана аламан бәйге уюмдаштырылып, элибиздин 6 өңүрүнөн 100ге тарта тулпар катышты. Бәйгенин 4 түрүн сарапка салган жарыстын жалпы жүлдө кору 16 миллион теңгеге жуук. Сондуктан ат бәйгесине Актобе, Алматы, Жамбыл, Түркістан облыстары менен Астана қаласынан арнайы келгендер бар. Аймак башчысы көпшүлүктү жыйын-терімнин аяқталуы менен куттуктап, шабандоздорго сәттілік тиледи. Бүгүнкү Кала күнү мерекеси менен, Алтындан мерекеси менен шын жүрөктөн куттуктайм. Мерейли мереке аясында көптөгөн ийгиликтүү иш-чаралар аткарылды. Бирнеше әлеуметтік, өндірістік нысандар ашылды. Бүгінгі үлкен байгеге жан-жақтан басқа өңірлерден де жүйрігаттарымыз келіп жатыр. Барлықтарына сәттілік тілейміз. Мен тағы да қайталап айтам, осы спортты дамытуға, біз ұлттық спортты дамытуға ерекше көңіл бөлетін боламыз. Қазір осы спортпен шұғылданатын адамдардың саны қазір бізде 38%-ға жетті. Тай жарысында таласқа түскен 13 шабандоз 5 шақырымды бағындырды. 3-ші орын Алматы облысынан келген Ботагөзге бұйырса, 2-ші болып мәре сызығын жамбылдық Аңызатты тұлпар кесті. Ал шиелілік Абзал Тұрғанбек тақымдаған Мархаба жеңімпаз атанды. Құнан бәйгесінде де шабандоз Абзал Тұрғанбектің мерейі үстем болып, лашын оқ бойы оза шапты. 2-ші орында қызылордалық Қалқаман жеңіп алса, 3-ші орын алматылық Қарақаттың еншісінде кетті. Тоқ бәйгеде тұлпарлар 15 шақырымдық қашықтықта жүйрікті анықтады. 3-ші орында Жамбыл облысынан келген Самал, 2-ші және 1-ші орындарда алматылық қос жүйрік Доллар мен Қаракөз өзара бөлісті. Алматыдан да жақсы аттар келіп жатыр бәрі. Тәуір аттар шауып жатыр, енді құдай қаласа 5 күн қалды енді. Ескіліктен кейін белгілі болады аттың қайсысы келетінін. Бәленшік болып сол атқа бәленшік деді отырмыз енді Ақкөзге. Өйстіп жылда өтетін дәстүр ғой. Бәйгі көріп жатырмыз, демалып жатырмыз. Бұл да бір демалыстың бір түрі. Екінші қауымға жазда маңдай терін төгіп еккен егіндерін жинап алып мынандай сабантой жасап жатыр, құтты болсын деймін. Көпшілік асыға күткен аламан бәйге басталды. Жарыс жолына еліміздің 6 өңірінен 16 сәйгүлік шықты. Олар 25 шақырымдық межені бағындырады. Ендеше желден жүйрік тұлпардың жеңісіне бірге куә болайық. Сөреден сап түзеп аттанған арғымақтар 6 айналым бойы жұптарын жазбай келді. 25 шақырымның жартысын еңсерген соң ғана тұлпарлар топ-топқа бөлініп шапты. Аламан бәйгеде аттың бабымен қатар шабандоздың әдіс айласы, ат сестердің пайдалы кеңесі ерекше рөл атқарады. Соңғы айналымда қарсыластарынан қара үзіп, дара шыққан жалағаштық Ақкөз жеңімпаз атанды. Аламан бәйгесінің бірінші орын иегері, нөмірі 22-ші Ақкөз есімді атымыз, шабандоз Жанасыл Бекболат, Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Аққыр ауылына қошем етеміз. Атқа мініп жүргеніме 2 жыл болды. Мен осы 2 айда мен 3 орыннан машина ұттым. Старттан шықтым да ше. Бірінші отыра берді. Сол бірінші отырып, сол Аллан қалауымен бір келдік. Өзім папам атқа шапқан, атам мен шопанның баласымын негізі. Осы қалаға көшіп келіп, осы өзімнің қорама қойып, осы 2-3 жыл болды ат баптап, өзіме ат алып, ат шаратып қалды. Сол асты Нива автокөлігін ұттық 19 августта. Содан кейін 2-ші 42 күні Кемел Тоқаев атамыздың 100 жылдық мерейтойына барып, сол жерде 90-ның үстінде ат жауып, сол жерде 9-ші орын болды. Содан кейін кеше өткен 15-інде өткен Бердібек ағамыз, Мұхан Бердібек ағамыз ата бабасына ас беріп, сол жерде облыс көлеміндегі аттар бөлек шауып, содан Хундай Ай 20 автокөлігіне. 2-ші орын қазалылық Көкбастауға бұйырса, 3-ші орында жамбылдық тамаша атты тұлпар иеленді. Асқар Тәжиев, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.